Саламатсыз ба, құрметті білім алушылары. Мектепке дейінгі педагогика пәні бойынша кезекті бейнелекцияны назарларыңызға ұсынамын. Бүгінгі біздің өтетін жаңа тақырыбымыз эстетикалық тәрбиенің мазмұны мен міндеттері. Біз бүгін бұл сабақтан эстетикалық тәрбие маңызы мен міндеттері жайлы білеміз. Сонымен қатар мектеп жасына дейінгі балалардың эстетикалық талғамын қалыптастыру және эстетикалық тәрбиенің құралдарына тоқталатын боламыз. Ең бірінші эстетикалық тәрбие дегеніміз не? Соған тоқталайық, иә? Эстетика гректің әдемілік туралы философиялық ойын білдіретін эстезис, түйсік, сезімдік қабылдау деген сөзден шыққан. Баланың қоғамдық өмірде, еңбекте, табиғатта, көркем өнерде бар әсемдікті сезіне білуге үйрету тәрбиелеу деген сөз. Эстетикалық тәрбие балаға қоршаған ортаның көркемдігін, адамның рухани сұлулығын терең түсіндіре білу, сөйтіп оларды ойлау, қиялдау, сөйлеу, қабылдау қабілетінің дамуына ықпал ету міндеттерін жүзеге асырады. Сонымен қатар жас ұрпақты әсемдікке, сұлулықты түсініп, одан ләззат алуға, көркем өнер туралы білімнен мағлұматтармен қарулануға эстетикалық тәрбие арқылы мүмкіндік алады. Эстетикалық тәрбие балалардың әсемдік жөніндегі түсінігін кеңейтіп, сұлулықты сүйе білу, оны шығармашылық өмірге ендіре білу қабілетін эстетикалық талғамын қиялын дамытады. Енді эстетикалық тәрбиенің маңызына тоқталсақ, бірінші, қоршаған дүние сұлулығын көру, екінші, сұлулықты жасау қабілетін дамыту, үшінші, өнер сұлулығын көру, түсіну. Ал мазмұнына келетін болсақ, табиғатқа эстетикалық қатынас, еңбекке эстетикалық қатынас, қоғам өміріне эстетикалық қатынас, тұрмысқа эстетикалық қатынас, өнерге эстетикалық қатынас болады. Эстетикалық тәрбие көркем өнер құралы ғана емес, қоғамдық өмірдің, оқудың, еңбектің, табиғаттың әсемдігін тану кезінде адамдармен қарым-қатынас түсінде тәрбиеленеді. Көркем шығарманы, табиғат сезімдігін, адамның жаңа тәртібін, тамаша мінез құлқын, мәдениеттілігін көріп, сүйсіну, қабылдау адамның адамгершілік парасатына, эстетикалық сезімдеріне үлкен әсер етеді. Әсемдікті сезіну баланың өмірін байытып, бір-біріне достық қарым-қатынас мәдениетін талпынысын белсенділігін тудырады. Эстетикалық тәрбиенің бала дамуының алғашқы сатысы, бала дүниеге келгеннен бастап жан-жақтағы дамыған ұрпақ тәрбиелеудің негізі болып табылады. Жас ұрпақты эстетикалық талғамын дамыту мынау жақсы, әдемі, ал мынау жаман, көріксіз деп ауызша айтумен ғана жүзеге асырылмайды. Бала сол өнер шығармаларын түсініп, нәр алумен қатар табиғаттың, өнердің, еңбектің, тұрмыстың ән сазын, қолөнер шығармаларын танып білу, оны өзі жасау арқылы талғамы дамиды. Мұнда оқыту ісі ерекше рөл атқарады. Оқу қызметінде балалар көркем әдебиет, музыка, кескіндеу туындыларымен танысады, әсемдік әлеміне саяхат жасайды. Содан рахаттанады, түсіну, көру, сезіну талғамы қалыптасады. Бұның өзі болашақтағы рухани дүниесінің байуына негіз болады. Қазіргі таңда мектеп жасына дейінгі балаларды оқыту барысындағы мәселелердің бірі балалардың эстетикалық талғамын дамыту. Сол арқылы олардың бойында адамгершілік, мейірбандық, инабаттылық қасиеттерін қалыптастыру. Әр баланың көркемдік ойлау қабілетін дамыта отырып, шығармашылық, қиял сезімін дамыту болып табылады. Балабақша тәрбиешілері эстетикалық тәрбиені кітап, ән тыңдау, бейнелеу өнері, театр, кино, тағы басқа өнер түрлері арқылы көркем өнерге тарту, тағы да басқа жолдармен жүргізуге болатынын біліп қана қоймай, оны қалай жүзеге асыруға болатынын жан-жақты меңгеріп жетілдіруі тиіс. Тәрбиеші эстетикалық тәрбиені балаларға өнер түрлерін меңгерту арқылы жүзеге асырады. Бала өзін қоршаған ортадан әсемдікті сезінуі, оны бағалай білуге талпынуы, бүкіл жан дүниесіне, сезіміне әсер етеді. Дегенмен, баланы көркем өнерге деген қабілетінің дамуы, оның шығармашылықпен ұштасуы, бала кезінен тәрбиенің сол түрлерімен
айналыстыруға және жеке дара ерекшеліктерін ескеріп, тәрбиені белгілі бір мақсатқа бағыттап жүргізуге байланысты. Баланың эстетикалық мәдениеті және белсенділігі тұтас педагогикалық процесте дамиды. Сондықтан да барлық еңбек демалысы эстетикалық бағытта тиімді ұйымдастырылса, ол өз өміріне әдемілік элементтерін енгізе алады. Эстетикалық тәрбие жайлы көп деген ғалымдар өз ой-пікірлерін білдіріп кеткен болатын. Соның бірі Шанкаяның балалардың жанұядағы эстетикалық тәрбиесі атты кітабында балаларға берілетін эстетикалық тәрбие мәселелерін қарастырады. Баланың эстетикалық тәрбие мәселелерін қарастырған кезде мынандай мәселелерге назар аударады. Бірінші, көркем өнерге, табиғатқа, қоғамдық өмірде, адамдардың тұрмыстық қатынастарында әсемдікті дұрыс тануды тәрбиелеуде. Екінші, құбылыстарды, түрлі сезім, сенімдерді, талғамдарды балалардың эстетикалық тұрғыдан қабылдауын және оның бірте-бірте қалыптасуын дамыту. Үшінші, баланың көркемдік қабілетін дамыту, білімнің іскерліктерін қалыптастыру. Ал енді келесі, Боров эстетикалық тәрбиенің жүйесі атты мақаласында балаларға эстетикалық тәрбие бере отырып, тәрбиелеу процесін іске асыруда тәрбиеші тарапынан танып білуге тиіс үш бағыт ұсынады. Оның біріншісі, тәрбиешіде жұмыс істеу үшін қажетті оқу-тәрбие материалдарының болуы. Ал екінші, эстетикалық тәрбиенің кезеңдік мөлшерін ескеріп, эстетикалық тәрбие қорытындысын бағдарлай білу керек. Үшінші, осы негізде лайық педагогикалық процесті құрып, оқу әдістемелік құралдардың анықтамаларын жасау болып табылады. Эстетикалық тәрбиенің мақсаты баланың бойына эстетикалық құндылықтарды сіңіруді қажетсіну, оған деген қызығушылықтарын, эстетикалық талғамын дамыту, эстетикалық іскерлік пен дағдысын қалыптастыру, эстетикалық білім негізі оқу қызметтері. Мектеп жасына дейінгі балалар әртүрлі оқу қызметінің оқу нәтижесінде табиғаттың, еңбектің сұлулығын, адамдардың іс-әрекетінің әдемілігін білуді түсінеді. Тәрбиеші суретке қарап әңгіме құруды, әсер алған әңгімелерді айтып беруді, қиялында жаңа белгілерді жасауға үйренеді. Көркемдік сезінуге талғамы пайда болып, олардан рухани күші дамиды. Қазіргі кезде эстетикалық тәрбиенің міндеттерін шешу үшін халықтың осы уақытқа дейін жинаған мол тәжірибесін меңгеру қажет. Халық әрдайым әсемдікті іздеуден қолдан жасаған, оны өмірге, тұрмысқа, еңбекте бекітуге тырысады. Оны халқымыз үй жиһаздарын жасаудан және оны әсемдікті сезінуге тәрбие құралы ретінде пайдалануды көруге болады. Сонымен қатар балалар күнделікті үйде, балабақшада, мәдениет мекемелерінде эстетикалық талғампаздықтың үлгі өнегесі күн сайын көріп білуі керек. Бірақ тек қана таңданып қана қоймай, қолынан келген өзі де тұрмысында ендіруі, іс-әрекетте бейнелеу, сурет салу, қию, жапсыру, тігу, мүсіндеу, тазалық, әдемі киіну тағы басқа осындай сәттерде көрініс табуы керек. Сонда ғана эстетикалық тәрбиенің мақсаты ойдағыдай жүзеге асады. Эстетикалық тәрбиенің құралдарын былайша бөлуімізге болады. Безендірудің барлық компоненттерінің біртұтас үлесім табатындай болуы. Екінші, үй жиһаздарының пайдалылығы, жабдықтардың қажеттілігі. Одан кейін тазалық, қарапайым әдемілік. Төртінші, әр заттың сүйкімді анық көрінуі үшін жарық пен түстің ұштасуы. Енді осы тақырыпты одан әрі сіздер толықтай білу үшін Аңдабекованың мектепке дейінгі педагогика кітабынан 154-162 беттерден оқи аласыздар. Төменге сілтемесін қалдырдым. Құрметті білім алушылар, келесі сабақта жүздескенше сау саламатты болыңыздар.